Сәлем, сіздермен бірге мен, Әділбек. Бүгін бізде қалай ақшасыз интернет салуға болады, соны мен сіздерге көрсетемін. Мен мынандай Анонитун деген приложение бар. Міне. Так, бұған кіреміз. Кіргенде мына жерде негізінде 80 болып тұрады. Мына жерде ТСП болып тұрады. Мыналар негізінде өшіп тұрады бүйтіп. Сосын оны қосасыз. Сосын так, мында негізінде пост деп тұрмайды. Так, мында коннект деп тұрады. Нормалға тиіспейсіз. Онлайн хост, сосын кеп элф дегенді қосасыз. Генератор, сосын мында валигет дегенді басасыз, мынау валигет. Сосын сеф дегенге шығып кетесіз. Сосын шығасыз. Осылай шығасыз. Бүйтіп алып тастайсыз былай. Сосын мына қайтасыз. Сосын мына кон басасыз да, сосын Wi-Fi жүре береді. Осылайша Wi-Fi-ға тегін кіруге болады. Сау болыңыз.